Алло, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Бағлан ағасыз ба? Иә, иә. Қалайсыз, Бағлан аға? Жақсы, рахмет. Менің есімім Азамат болады. Мен сол Азамат деп жазып отырмын енді, свет жоқ деп. Бір рет Алло. сізді бір ретте просто бір тойға шақырып едім мен. Аха, аха. Сол тойда бір дос баламның тойына сіздер бәріміз дос балдарым жиналып, сол біздің атымыздан деп сіз бір өлең айтып беріп едіңіз бір тойда, ол 2 жыл бұрын ба, сол кезде. Сол Бағлан аға, сіз Астанаға келе жатыр екенсіз ғой, иә? Иә, иә. Және сторисіңізден көріп едім. Аха. Сол Астанада тойым, той болып жатыр еді. Не, менің тойым ғой, мен үйленейін деп жатырмын. Ау? Мен өзім үйленейін деп жатырмын, сол Астанада жасайын деп жатырмын тойды. Қашан ол? 14 февраль күні, осы воскресенье. 14 февраль. Осы воскресенье ғой. Аха, енді? Сол тойыма келіп өлең айтып берсеңіз деп ойлап едім. Ақшаны ақшасын айтсайшы, ақшасын. Не деп жатыр, сұрасайшы. Қазір папама берейінші, папаммен сөйлесіңізші өзіңіз, иә? Қазір. Алло, ассалаумағалейкум. Алло, уағалейкум ассалам. Мен мына балам үйленіп жатыр, Азамат. Өткенде шақырдым деп сені. Ерболат өткейді ма, Ерболат?